Отандық танымал әнші Бүркіт бүгінде жанұясымен бірге Түркияда демалуда. Жұлдызды жанұя жазғы демалысты тиімді пайдаланып жүр. Бүркіт пен Айша шетелге демалып жатқанын Инстаграм желісінде жария етті. Олар барша оқырмандарына Түркиядағы демалысы қалай өтіп жатқанын көрсетті. Жұлдызды жұп түрлі видео мен фото жариялап, саяхаттан алған әсерін бөлісуде. Олар аса қымбат қонақ үйлердің біріне тоқтап, Түркия елінің әйгілі аквапаркіне барған. Тамаша демалыпсыздар, бізге де сонда барып демалу бұйырсын. Жақсы демалыңыздар. Күштісін-ай, бізге де жұғысты болсын, деп жазуда оқырмандар. Егер видео ұнаса, лайк басып, видео астына өзіңіздің пікіріңізді жазуды ұмытпаңыз. Видеоны ұсынған Ice KZ каналы.